14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Бір кездері тоқырауға ұшыраған тоқыма тігін өнергәсібі қазір аяққа тұра бастады. Киім таңдауда өзімізде тігілгендерін іздейтін болдық. Жеңіл өнеркәсіпті дамыту оңтүстік өңірде мықтап қолға алынуда. Оған барлық алғышарттар жасалған. Ассаламу алейкум, көрермен, эфирде 3-ші мегаполис. Біз бүгін Сайрам ауданының Ақсүкент елді мекеніне келдік. Онда алтын адам тігін фабрикасы жұмыс істейді. Ендеше жақынырақ барып фабриканың тыныс тіршілігімен танысайық. Бізбен бірге болыңыздар. Жеңіл өнеркәсіп дегеніңіз үлкен сала. Бұл салада шымкенттіктер ойып тұрып орын алады. Дәлірегі алған. Уақытында Восход фабрикасына шыққан киімдердің даңқы күллі кеңес одағына танымал болды. Өкінішке орай шығарған өнімдері шетелдіктерді де қызықтырған Восходтың сол даңқының бүгінде жаңғырығы ғана қалды. Өзі әлде қашан жоғалған. Бұл оңтүстік Қазақстан облысы Сайрам ауданында орналасқан алтын адам жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Түсінікті тілмен айтсақ, тіршілігі қайнаған тігін фабрикасы. Мұндай кәсіпорын елімізде бұрын-соңды болмаған. Жалпы қазақстандық брендті мен мақтана айта аламын. Біз жалғызбыз деп айтсақ та ешқандай қателеспеймін. Өйткені басқа осындай арнайы брендпен жұмыс жасап жатқан біздің Қазақстанда фабрикалар жоқ. Енді-енді ашылып жатыр. Соның ішінен алғашқы фабрика болғандықтан бізге қазақстандық брендіміз бірінші алып тұр. Фабриканың құрылтайшысы Балжан Оразалықызы істі бастамас бұрын Өзбекстанға бірнеше рет барып, жеңіл өнеркәсіптің қыр-сырын үйренген. Бір ғана Наманган облысының өзінде тек костюм тігетін 24 фабрика бар. Көрші елдің кәсіпорындарын көрген кәсіпкер Қазақстанда тігін фабрикасын неге ашпасқа деп ой түйген. Бүгінде оның ойлағаны іске асып, отандық киім өндірісін дамытып келеді. Жалпы алтын адам деп қойған себебіміз өйткені бір өзіміздің қазақи бір жаңа өзіміздің тарихымызға байланысты алтын адам деп табылғаннан бері алтын киіммен табылғаны белгілі болғандықтан біз бір киімге байланысты бренд болғандықтан алтын адам десек мынау халыққа өзіміздің жаңа қазақи менталитетке тура келетін болғандықтан біз осы алтын адамды біз өзімізді жаңағы ортадан шешіп жаңағы сосын осы атты қоюға бел бұрдық. Кәсіпкер нар тәуекелге барып ұзақ жылдар бойы тірнектеп жинаған 5 миллион доллар қаражатын осы өндірісті ашуға жұмсаған. Жетпеген жеріне мемлекет жәрдем беріпті. Мемлекетіміз мүмкіндігінше қолдап жатыр. Енді бізде мынау сату мәселесі. Сату мәселесі жақтан кішкене ақсап жатқан жағдайымыз бар, бірақ жалпы болашақта оны қолдайды деген ойымыз бар. Алтын адам негізінен костюм шалбар тігеді. Өнімнің 100-ден астам түрі бар. Басшылық әуел баста шетелдік мамандардың көмегіне жүгініпті. Өйткені біздің елде классикалық үлгідегі киімдер тігетін тігіншілер тапшы. Қазір барлық істі өз азаматтарымыз қолға алған. Жұмыс бұрынғымен салыстырғанда едәуір жеңілдепті. Плоттер аппарат, ол Gemini компаниясының аппараты. Ол құрылма лекалыларды осы жайылған матаға өзі раскладкісеп, жайластырып, өз орнына жайластырып, эконом жолымен матаны аз расход түсеуге көмектеседі. Ол кезде бізде 4 адам осы процесті сызып, кеткен уақыт бар, сызған оның бәрі еңбек қой. Оны бәрін біз қазір бір аппаратта істеп отырмыз. Соның барлығы тезде және одан да пайдалы болып шығады біз фабрика үшін. Отаншылдық жай сөз емес. Елің алға өркендесін десең, ел ағалары алдымен отандық өнімді қолдау керек. Оның үлгісін елбасының өзі көрсетті. У нас самое отсталое – это легкая промышленность. Жабылып қалды барлығы. И она начинает подниматься. Вот ваш покорный слуга сидит в костюмах казахстанского производства. Могу вам показать. Вот. Казахстанская легкая промышленность. И туфли у меня тоже казахстанские.
Видишь, я полная реклама для нашей легкой промышленности. Жалпы енді бүгін күнге ол костюмді елбасы біздің кіңгейді, ананың кіңгейді, мынаның кіңгейді деп айтқанымыздың қайсыздар болар, елбасымыз Қазақстан кіңгейді. Соның өзіне біз мақтанышпен айталамыз, өйткен біз Қазақстанда санаулы ғана костюм тігетін фабрикаларымыз, сондықтан біз бір-бірімізге ешқандай бәсекелесі емеспіз. Мен оны әрінде де айтамын. Бүгінде 120-ға жуық адам еңбек ететін тігін фабрикасында күніне 300 костюм шалбар тігіледі. Ал жазғы маусым кезінде олардың саны тіпті артатын көрінеді. Елбасының өзі отандық өнімді жарнамалауға кіріскендіктен лауазымды қызметтегілер де қазақстандық костюмдерге қызыға бастаған. Қазақстанда алтын адамды енді бүгін күнге жақсы біліп қалды деп айтсақ қателеспейміз. Мына жоғарғы лауазымды біздің адамдарымыз мына министерстводан, Астанадан, әсіресе Алматыдан, Астанадан сол өте үлкен сұраныстар болады. Жалпы бүгін күнге біздің киімдерімізді Қазақстанда киіп жатқан адам көп. Отандық өнімді осылай қолдап қуаттап отырғанға не жетсін. Фабрикадағы тігін машиналары шетелден әкелінген. Еуропалық үлгідегі қондырғылар автоматтандырылған. Оған тек нұсқау беріп отыру керек. Машина қисық тікпейді, қиыс қырықпайды. Біздердің бұл жерде атқаратын жұмысымыз закройщик. Біздер матаны ашып жабамыз, оның терісімен қыламыз. Лекалар шығарып береді. Лекалар шығарған жағдайда лекалардың қисық кесілмеуі керек. Ровно кесілу керек. Компьютерден лекала қалай шығады, дәл сондай машинкамен кесу керек. Костюмнің алды бар, мысалы костюм алдында лишний жерде кесілетін жері бар, оны кесіп алып, ана жерде лента бар, лентадан ровно кесіп дайын қылып екінші сатыға беріп жібереміз. Қазір түрлі бұйымдарды әсемдеу үшін машинамен кестелеу кеңінен қолданылып жүр. Мұнда қолмен кестеленетін кесте түрлерінің барлығын жапондық қондырғы атқарады. Мысалы, мына өзіміздің логотип, алтын адам логотипі, көптеген нелері бар, инструкторлары бар. Соны сызып дайын болған сәтте флешкеге аударып компьютерге салам. Содан кейін мына жақтан өзі жіптері, мысалы неше түрі жіптерін түстері бар. Жіптерін түсін таңдаймын, қызыл ма, көк па, түсін таңдап, содан кейін барын жіптерін бәрін тексеріп, дайын болған жағдайда ғана машинканы қосып жұмысымды бітіремін. Ерлер костюміне әрдайым сұраныс жоғары. Әрбір жігіт өзіне ең жақсысын, әрі сапалысын таңдауға тырысады. Мирджалал алтын адам фирмасына арнайы келді. Ойы үстіне қонымды, жарасында костюм тіктіру. Лаура Мұхамеджанқызы киім үлгісін таңдап, оны пішіп бермек. Адамдар кеулер сутылы болып келеді, кеулердікі иығы, то есть алды үлкендеу болады, арқасы кішкентай болады, сосын әрі қараймыз тағы. Қолдары қаяқта, кеулердікі қолдары алдында тұрады, кеулердікі артында тұрады, кеулердікі орында тұрады. Онда қарап не аламыз. Сосын приблизительно өзімізге сызып дайындап береміз, чтобы лекала дайындаған кезінде тура өзіне лайықты болатын не алады сейді. Айназдың осы саладағы тәжірибесі мол. Жас маман фабрикада костюм тігу ісімен 3 жылдан бері айналысады. Жұмысын зор ықыласпен атқаратын ол, бұл кәсіпте тек ұқыптылық пен шыдамдылық қажет екенін айтады. Бұл машинада біз костюмның сыртқы қалтасы, ішкі қалтасы және жилетканың қалтасы, шалбарлардың артқы қалталарын тігуге арналған бұл машина. Бұл машинада басты нәрсесі бұл компьютер. Бұл компьютерде барлық бағдарламалар қосылып қойған. Керек бағдарламаларды ауыстырып отырып, сонымен тіге береміз. Бұл жерде ең басты қағида бұл лазермен жұмыс істейді. Қателік деген болмайды, өйткені компьютерде барлық нәрсе бағытталып, енгізіліп қойылған. Тігін фабрикасының киімдері бүгінде елімізге кеңінен танылып үлгерді. Мұндағы өнімдер туралы әр жақтан, тігісі жатық, матасы жұмсақ, сапасы шетелден келіп жатқан костюм шалбардан кем емес деген сөздерді жиі естейміз. Костюм шалбар тігіп жатқан кезде орнату ең күрделі процестердің бірі болып саналады, және бұл костюмнің сәнін және тігістің сапасын көрсететін ең бірінші орында тұратын процесс осы деп саналады. Бұл жеңге орнатып жатқан кезде 1 сантиметр артқа немесе 1 сантиметр алдына кетіп қалса, ол уже костюмге басқаша көрініс беріп жібереді. Мысалы, 1 сантиметр алдына кетсе адам ыңғайсыз болып қалады, артқа кетсе ол да ыңғайсыздық
тудырат. Тигилип шыққан өнімі пішінін жоғалтпау үшін өтіктелет. Бірақ тұрмыстағы кейімдерге қолданылатын өтікпен емес, арнайы техниканың көмегімен іске асырылады. Өтіктелген өнім тағы да арнайы жабдықтың көмегімен кептіріледі. Бұл жерде көп нәрсе үйрендім. Бұл процесті качественно қып тікуіні білмес едім. Қазір качественно тікуіні үйрендім. Сапалы ба, качественно шықватыр. Мені жұмысым женіні жалғау, астар білен жалғау, еразмерге қою. Қазір мен преста тұрмын. Преста қазір үтіктеп, престеп, соны готовыға шығарватырмын. Өзбекстанның тігін фабрикасында еңбек ететіндердің 90% ер адамдар. Ал бізде керісінше, жігіттер бұл қызметті қол көрмейді, намыстанады, ұялады. Сондықтан мұнда жұмыс істейтіндердің дені қыз келіншектер. Осы алтын адам тігін фабрикасында 2 жылдан бері жұмыс істеймін. Сол жұмысқа келгеннен бері осы костюм шалбардың жағасын орнатамын. Костюм шалбардың жағасы ең күрделі, маңызды жұмыс болып есептеледі. Онда бұның әрбір миллиметрі неге алынады? Бұның костюм шалбардың жағасын аккуратно істеу керек. Өйткені бұл костюм шалбардың сыртқы көрінісі адам көзіне қатты түсетін жер. Кәсіпорын қазір тек оңтүстік Қазақстан облысында ғана емес. Астана, Алматы, Ақтау сияқты қалаларда да өз жұмысын жүргізіп отыр. Қуантарлығы отандық костюмдер аспанасты елінің нарығына да саудалануда. Ол жақта да бізді қолдап атқан өзіміздің отандастарымыз, отандастарымыздан осындай Қазақстанда осындай брендтен костюм тігіліп жатырғанын естіп, сол жақтың кәсіпкерлері бізбен жаңағы келісімшартқа тұрып, бізден осы алтын адамның костюмдарын алып сатып атқан кәсіпкерлер бар. Біздің сол экспортқа шығып атқан жағымыз тек Қытай мемлекетінде. Тігін фабрикасына шығатын костюмнің мата мен жібі Түркиядан жеткізіледі. Ал түйме Шымкенттік Каспас компаниясының өнімі. Бүгінге дейін тұтынушылар арасында сапаға мін айтып келгендер болмаған. Барлық жерде әйтеуір сұраныстар бар. Бүгінгі күнге алтын адамның шығарылып жатқан киімдеріне ешкімде ешқандай реніш жоқ. Қуана киіп жүрген халқымыз бар, біз оған қуанамыз. Фабрика былтырдан бері ерлер мен әйелдер костюмдерінен бөлек күздік пальто мен нәзік жандыларға арнап кардиган шығаруда. Бұл үшін оңтүстікке Германиядан арнайы тігін және дизайн мамандары шақырылған. Шетелдік сарапшылардың көмегімен тігілген киімдер қазіргі заманға лайықталған. Үлгілердің бірқатары дайын. Жаңаша дизайнда жасалған сырт киім сіздің көңіліңізден шығары анық. Әйелдерге кардигандар, бұны әртүрлі маталардан істеп шығарып отырмыз. Маталарымыз сапасы өте жоғары. Турциядан келген маталар. Кіріспейді ешқандай. Әртүрлі мезгілдерге арналған. Негізі күзгі мезгілде киілетін кардигандарымыз. Қысқа да мұғалімдерге болады деп өздері тапсырыс беріп отыр еді. Қоймада қалып қойып жатқан киім жоқ. Тігін фабрикасына жапсарлас орналасқан мына дүкенде дайын өнімдер сатылады. Еуро үлгіде тігілген костюмдер тұтынушының көңілінен шыққан. Бұл отандық өнімнің артықшылығын білдірсе керек. Қазақстанда жасалған қандай әдемі естіледі. Мұндағы костюмдер сапалы, ыңғайлы, әрі арзан. Отандық өнімнің өрісін кеңейту өз қолымызда. Өзгенікіне қызықпай, өзімізден қадірлеген жөн. Қалада 2 магазиніміз бар. Одан кейін осы Ақсукентте. Ақсукентте бізде кішкене қалаға қарағанда төмендеу бағасы. И халыққа да қолайлы. Қазақстандық өнім болғаннан кейін бізге жан жақтан келіп алушылар көп. Көтерме бағада да алып кетеді. Халықтың жағдайына байланысты кішкене бағасын ай сайын біз төмен бағада қоямыз. Жеңілдік болады бізде ай сайын. Кәсіпорынның жылына 26 мың дана костюм, 52 мың дана шалбар тігуге мүмкіндігі бар. Балжан Оразалықызы мұнымен тоқтап қалмақ емес. Алдағы уақытта брендті бас киімдер мен аяқ киімдердің түр-түрін шығаруға ниетті. Статистикаға сенсек, ел тұрғындары жылына 2 миллион долларға киім-кешек сатып алады екен. Қытай, Түркия, Қырғызстан сияқты мемлекеттердің өнімдері
ағылғанда еліміздің жеңіл өнеркәсібін дамыту оңайға соқпас. Дегенмен, қиындыққа қарамай, отандық киім өндірісіне үлес қосып жүрген фабриканың жұмысына тек сәттілік тілейміз. Осымен хабарымызға берілген уақыт өз мәресіне жетті. Бұл Ордалы оңтүстік, бұл шырайлы Шымкент, бұл үшінші мегаполис. Жақсы күндерде жолыққанша қайын.